Мен үш ақ адамды күткем, сөйтсем, қаяқтан білейін, әрқайсысының бір бір несі, мобилографы бар екен. Менде ғана жоқ. Қалайсыңдар? Ғана ма? Онда болса, бәріміз ертіп келетін ек қой деймін да. Ертетін адамдарымыз бар ғой. Мен ақшамда келдім ба? Ол сразу ақша сұрайды. Сразу ақша сұрайды. Ақшам сұрап алайын, сосын хал сұрасамыз. Ақша жоқ та, ақша сұрап. Сен не қыз болып құлпырып кеткенсің? Қыз болып құлпырып. Еще азу керек дейді. Привет. Сәлем. Үй құтты болсын. А, рахмет, а, деп ойланып қалғансың ба? Жігіт. Hello! Қалайсыздар? Жағдайларыңыз қалай? Кто тут у нас? Кто тут? Бар, мені жоғалтып алдыңыздар ма? Мен прям историяға шықпай кеттім. Андай, менде түсіретін ештеңе жоқ, менде сіздерге айтатын ештеңе жаңалық жоқ, жігіт жоқ. В общем, бір отношениям көрсетейін десем, отношениям да жоқ. Содан кейін дым, үшін өмір қызықсыз болып жүр. Әйтпесе, Астанадамын әлі. Қайырлы кеш, қалайсыздар, достар? Че-то ангинам қатты ауырып тұр бар ғой, ісіп кетті, қатты ауырып тұр. Бүгін маңызды бір кездесуім болған болатын. Демалып жатып, сол жүрмін. Бүгін бір тірліктермен қалаға барып келгенім бар. Сол, сіздерге соны айтып қояйыншы деген едім. Әйтпесе, менде басқа хабар жоқ. Барлық жаңалық сол. Басқалар да бола берсін, солардың қуаныштарын көріп жататынымыз бар. Бір жігіт тауып алып, отношения құру керек еді или бір бәле істеу керек еді деп ойланып жүрмін. Бір важный нәрсемен сөйлесеміз деп ше, сөйткен болатынбыз. Сонымен отмена бердім ауырып тұрғаннан кейін. Ертең бұйырса, кездесетін боламын. Потом сіздермен бір күшті жаңалығыммен бөлісемін, күтіңіздер.